Терроризм мен экстремизмге қарсы заң жобасы қазір парламенттің төменгі палатасында қаралып жатқаны белгілі. Бүгін құжатты депутаттар халықаралық сарапшылармен бірге талқылады. Еуропада қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының мамандары заң жобасына сараптама жасап, әлемдік тәжірибенің тиімді тұстарын ұсынды. Айтуларынша, әлемде әзірге содырлармен күресті нәтижелі ететін бірде бір құжат түзілген жоқ, тек ұсыныс талпыныс бар. Келісіп пішкен тон келте болмайды. Ол дәлелденген факт. Біз Қазақстан үшін маңызды заңды жасақтауға үлесімізді қосып отырғанымыз үшін қуаныштымыз.